Ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге Ерсұлтан Қайратұлы, уролог андролог дәрігермін. Бүгін сіздермен қозғайтын тақырыбымыз қазір рекламаларда, әртүрлі жарнамаларда неше түрлі әншілер барлық рекламировать етіп жүрген бал, қоңыз, алтын қоңыз, әртүрлі шөптер, мед, неше түрлі ер-тоқымдар қазір көп, солар жайлы сөз қозғайтын боламыз. Және де олар қалай әсер етеді, көмегі бар ма? Соның барлығын толықтай талқылайтын боламыз. Олай болса осы каналға тіркеліп алыңыз, достарыңызбен бөлісіп отырыңыз. Онда кеттік. Әлеуметтік желіден көп келетін сұрақтардың бірі бізге алтын қоңыз, мед деген нәрселер қалай әсер етеді дейді. Осы жайлы тақырып қозғайық. Бұлардың әсері бар ма? Бұлардың әсері жоқ. Не үшін? Қазір сіздерге түсіндіріп беремін. Яғни алтын қоңыз деген нәрсе, әртүрлі медтар, олардың барлығы адамға плацеболық әсер етеді. Негізгі еркектік проблеманы қарайтын болсақ, ол өте күрделі процесс. Олардың жаңағы менің бір ішім ашитын жері, бұлар кез келген ауруға алтын қоңызды, әртүрлі мүше тұрғызатын жаңағы баттар, витаминдер, балдар, ер-тоқым болсын, осының барлығын көмектеседі. Сіздегі қандай еркектік проблема бар, осының барлығын шешеді деп сатады. Әрине, олар бір мүше тұрғызуы мүмкін, себебі құрамында виагра бар. Ал жаңағындай ол қандай кезде әсер етеді? Мүше әлсіздік кезінде көмегі бар болуы мүмкін. Бірақ көп жағдайда плацебо. Плацебо дегеніміз психологический. 30-40% адамдардың көбісінде және психологиялық тұрғыда өздеріне деген сенімсіздік болады. Сол кезде ананы ішкеннен кейін бір сверхъестественно бір мықты әсер алғандай сезім болуы мүмкін, бірақ ол проблеманы толықтай шешпейді. Не үшін? Олардың көбісі сататын нәрсе сенің простатитіңе көмектеседі. Сенің гормондарыңды реттейді, тестостерон гормоның көтеріледі, ұрығыңның сапасы жақсарады, мүшең мықты тұратын болады, простатаң кетеді, түнде дәретке бармайсың, сен отыра бергеннен жаңағына ер-тоқымдарды айтады ғой, сенде қан айналым жақсартады деп. Сіз енді өзіңіз ойлаңыз, бір дәрі бүкіл мына комплекстің барлығына қалай әсер етеді? Миға сыймайтын нәрсе. Қазір 21 ғасыр. Барлық заман, барлық нәрсе зерттеледі. Сіз өзіңіздің обычный мәшинеңіз сынып қалатын болса, эстоға барасыз. Эстоға барғанда оны компьютерный диагностикадан өткізесіз. Эсточник оны әртүрлі қарайды, көзбен қарайды, былай көреді. Обычный мәшине ол адамның қолынан шыққан нәрсе. Енді сіз өзіңіз ойлаңыз, біз адам өте күрделі нәрсе. Ал бұның барлығын проблеманың барлығын бір ғана затпен шешу мүмкін емес. Негізден қарайтын болсаңыз, простатит, келейік простата безі бұл бізде. Бұл бүкіл ер адамдарда бар простата безі. Ол ісінген кезде, қабынған кезде простатит деп диагноз қойылады. Бұл простатиттің өзінің ішінен бөлінеді әртүрлі сатыға. Жаңағындай застойный простатит болуы мүмкін, жыныстық қатынас аздығына байланысты, бактериальный әртүрлі вирус инфекцияларға байланысты, немесе жаңағындай суыққа байланысты қабыну острый простатит болады, хронический простатит болады. Бұлардың емінің түрі әртүрлі. Егер сізде инфекция, бактерия болатын болса, бұны уже антибиотикпен, оған қандай антибиотик келеді, сол арқылы емдейміз. Сіз енді оған да жаңа бал көмектеседі, оған да қоңыз көмектеседі. Застойный простатит деген болатын. Бұл жерде застойный простата кезінде простата безі ол әрдайым сок простата бөліп тұрады бізде. Ол сок простата ұрықтың ішінде болады. Ол қандай жағдайда ол ісінеді. Мына простата безі біз жаңағындай сөл бөліп тұрады дедік қой. Адам жыныстық қатынасқа түскен кезде ұрықпен бірге осы простатаның согы шығады. Ал ол жыныстық қатынасқа түспей жүрген адамда ол тола береді. Бұған антибиотик салып керек емес. Бұның емі, былайша айтқан кезде жыныстық қатынас сіздің ұрығыңызды шығару керек. Ол бөлек. Острый кездер болады. Адамның аяғынан суық өтіп келетін кездер болады. Далада қалып қалдым, аяғынан суық өтіп кетті дейді. Ол кезде де воспаление болады. Ол воспаленияны жаңа противовоспалительный препараттармен басуымыз керек. Сіз енді өзің ойлаңыз, осыған қоңыз барлығына көмектеседі дейді. Сіз осы жерде отырсыз, бір қалада білмеймін. Ал сіздің диагнозыңызды через телефон, ешқандай анализсіз, ешқандай УЗИсіз, ешқандай жаңағы сізді көрмей жатып диагноз қоя береді. Ол миға сыймайтын нәрсе. Әрбір былайша айтқан кезде көзі ашық, көкірегі ояу азамат бұндай нәрсеге сенбеу керек деп ойлаймын мен өзім. Ол бір бөлек. Екінші гормонға келейік. Еркекті еркек қылып тұрған тестостерон гормоны деп айтамыз ғой.
Бұл гормонның өзі де күрделі процесс. Ол жаңағы біздің аталық безіміз бөледі. Ол аталық безге бізде мидан, гипофизден сигнал келеді. Олардың бөлетін гормондары бар. Сол кеп ЛГ, ФСГ деген гормондар бар. ЛГ бөлінген кезде мидан ол келеді де жұмыртқаға сигнал береді. Сен бізге тестостеронды бөл деп. Сол кезде біздің жұмыртқамыз тестостеронды бөледі. Екінші ұрыққа келетін не бар? Ұрыққа ол мидан ФСГ деген гормон келеді. ФСГ келген кезде ол ұрықты бөл деген сигнал келеді жұмыртқаға. Енді сіз өзіңіз ойлаңыз, бір қоңыз сіздің простатитіңізді да, жаңа мидан келетін сигналды да, жұмыртқадан шығатын сигналды да бәрін реттейді деп сатады да. Ол мүмкін жағдай емес, достар. Оның барлығы дәлелденген медициналық тұрғыда. Потом бір жағдайға жаным ашиды, мен кез келген нәрсе артық қолдансаң да зиян, дұрыс пайдаланбай аз қолдансаң да пайдасын тигізбейді. Әр адам біз индивидуальныймыз. Менің бойым ұзын, салмағым үлкен. Досым бар, оның бойы қысқа, салмағы аз деген секілді. Менің дозам анаған беретін болса, ол көп болып кетеді оған. Ал оның дозасын маған беретін болса, ол маған жетпей қалуы мүмкін. Сол үшін біз дәрігерлер келген кезде адамның түріне қараймыз, салмақ, бой барлығын өлшейміз. И соған байланысты дозалары болады, дозасын береміз. А сіз өзіңіз ойлаңыз, телефонмен сіздің неңізді де сұрамайды, и сізге тұрады да доза бере салады. Лошадиный доза былайша айтқан кезде. Ананы ішіп алады адамдар, одан бас ауырады, болмаса давлениесі көтеріледі. Көптеген ағаларымыз қазір аяқ асты инсульт, инфаркт болды деп кетіп жатыр ғой қазір ар жаққа. Қайтыс болып жатыр былайша айтқан кезде. Солардың барлығы ер адамдардың бір жаңағындай ішім ашитын жері, олар өздерінің ауруларын жасырып жүреді. Жаңағы рекламадағы балды алып алады, и соны алады да ішіп жүреді жаңағындай. Үлкен қасықпен бір қасық жеп жүреді. Болмаса жаңағындай оған негізі, например, оның дозасы болмауы мүмкін да. Оған организм шыдай алмайды да, аяқ асты тамырлар жарылады, мидағы жарылыс инсульт болады, жүректегі жарылыс инфаркт болады деген секілді. Ол балдарды, ол кісілер өздері холодильникке қойып ішпейді. Оны ол гаражына тық қойып ішеді, болмаса бір машинесіне тық қойып ішеді, үйінің бір жеріне тық қойып ішеді. Әйеліне ұят қана көріп баса. Негізгі ер адам ол ұят жағдай емес. Нағыз ер адам ол дәрігерге келіп, көрініп, уже өзіне дозасына байланысты препаратты алып, сол кезде ішу ол мен ақылға сиятын нәрсе да. Енді сіз анан іштіңіз, аяқ асты, ол әйел де білмейді ол нәрсені ішіп жүргелі. Инфаркт болып қапты, қар күреп жүріп құлақ қапты. Неше түрлі жағдайлар, баняға түсіп құлақ қапты деген жағдайларды өте көп естиміз. Ұйықтап жатып тұрмай қапты деген. Оның барлығы сіздің қабылдап жүрген дәріңізге, жаңағы әртүрлі қоңыз балдарыңызға байланысты. Сол үшін жігіттер, біз назначать етеміз әртүрлі дәрілерді. Ол дәрілерді біз шығармаймыз. Бізге дейін оны қаншама зерттеулерден өткізген, қаншама адамдарға беріп көрген ол. Мысалы, оның показаниялары бар. Бір дәріні алады да сіздің аузыңызға жеткенше ол қаншама тексерістен өтеді. Оны жаңағыдай 10 мың адамға беріп көреді. 10 мың адамның 9 мыңы пайда көрсе, значит 90% эффективно. Осынша адамға көмектескен деген сияқты дозалары бар. Сол секілді қазіргі таңда дозамен жұмыс жасау керек. Обычный жаңа айтып отырық қой, доза деп. Ол граммын дозасын білмесек, сіз суды көп ішетін болсаңыз, судың өзі зиян болуы мүмкін да. Мен сізге қазір күніне 10 литр су ішіңіз десем, ол сіз үшін зиян. Ал күніне 3 литр су ішіңіз десем, ол су сізге пайдалы. Сол секілді жігіттер, ағалар, көкелер қазір дамыған заманда ешқандай жаңағы өз-өзіңде проблема создавать етпей, дәрігерге келіп, өзіңізге керекті дозаны алып, консультацияңызды алып, дұрыс денсаулыққа қараңыздар. Денсаулық ол бізге берілген аманат. Біз бұны не үшін шырылдап айтып отырмыз? Осындай пайдалы видеолар өтпейді, көбісі көргісі келмейді. Әртүрлі жылтыр рекламаға сеніп, әртүрлі жаңағы знаменитый адамдардың айтқан сөзіне сеніп алады да, ертеңісіне опық жеп бізге кеп жатады. Ол біз олардың жіберген ошибкаларын түзеуге тырысамыз да. Бірақ қолымыздан келмейді, уже асқынған кезде келеді. Денсаулықты былай айтып жіберейін сіздерге, например. Телефонның батарейкасы деп айтайық та, мысалы, 100% болып тұрды, ол там 80%-ға түсті. Сіз оны вовремя емдейтін болсаңыз, 80-ді қайтадан 100-ге келтіруге болады. Кейбір кісілер келеді, 100-ді алады да,
20-ға 10-ға түсіріп саған. Біз оны қанша емдесек те ол 100 болмайды. Максимум көтерілсе 50-ге дейін 40-қа дейін ғана көтеріледі. Уже уақыт өткізіп алған. Сол үшін жігіттер уақыттарыңызды өткізбей, қазіргі таңда 21 ғасырда денсаулық ол өте, былайша айтқанда өзімізге керек инвестиция. Өз денсаулығыңды өзің ойламасаң, сенен басқа ешкім ойламайды. Осындай пайдалы болса ақпарат, лайк басып, комментария жазып, қолдап кетіңіздер. Сіздер үшін түсіріліп, шын жүректен шығып отқан видео ол. Бекерден бекер мына жерде сөйлеп отқан жоқпыз. Досыңа жібер. Негізі біздің клиника орталығымыз Алматы қаласында орналасқан. Наурызбай Батыр 22 көшесі бойынша. Және де біз барлық Қазақстан бойынша прием жасаймыз. Әрбір қалаға барып, айына бір рез, 2 айда бір рез деген секілді. Алматыға келсеңіз, Алматыда күтеміз. Егер жоқ басқа қалада болсаңыз, төмендегі номер бар, мына жерде Instagram парақшамыз тұрады, TikTok парақшамыз тұрады, мына жерде номеріміз тұрады. Осыған жазылып, қай қаладансыз, өзіңіздің қалаңызды айтсаңыз, біз сол қалаға барамыз. Сол кезде приемға келсеңіздер болады. Так что жігіттер, денсаулықты күтейік.